мемлекеттік қызмет көрсету бағыты бойынша жалпы бізде өздеріңіз жақсы білесіз, бірінші санаттағы категорияларға жататын мекемелердің экологиялық рұқсат құжаты мен мемлекеттік сараптамадан өткізу қызметін көрсетеміз. Мемлекеттік қызметтің екі түрін. Соның 2019 жылы жалпы 294 экологиялық рұқсат алу жөнінде өтінім келіп түсті. Оның 242-сі берілді, 52-сі берілуден бас тартылды. Өздігінен тапсырыс беруші мекеме 16 өтініші қайтып алынды, және 13 мекеменің қоршаған ортаға эмиссиялар тастау жөнінде, мысалға немесе экологиялық рұқсат құжаты 13-ші күші жойылды. Ал мемлекеттік экологиялық сараптама бойынша 2019 жылдың қорытындысы бойынша 615 жоба бізге келіп түсті. Мемлекеттік экологиялық сараптама беру жөнінде. Оның 18-і 2018 жылдан қалған, айтқанда переходящий. Ол бойынша 633-ші қаралып, 419-ына тиісті мемлекеттік экологиялық сараптама қорытындысы берілді. Оның 319-ы оң нәтиже және 77-ші теріс нәтижелі қорытындалды. Сонымен қатар 2019 жылдан бастап бұл берілген екі мемлекеттік қызмет түрі 2019 жылдың маусым айында күшіне енген заңға сәйкес бір мезетте берілетін болып табылды. Яғни бұрынғыдай бұндай услугын алатын мекемелер бұрындар бірінші жобаны жасақтап мемлекеттік экологиялық қорытындысын алады, одан кейін қайтып құжат толтырып мемлекеттік экологиялық қорытындысы арқылы экологиялық рұқсат алатын еді. Енді қазіргі кезде ол мемлекеттік қызмет түрі бір мезетте берілетін болып қазір сондай немен заң бойынша қабылдады. Сондай немен 229 мемлекеттік қызметтің түрін көрсеткенбіз.